мен бір құда балам бар да, соның анасы 95-ге келіп қайтыс болды да. Сонда айтады да, құдағи дейді, мен анамның ұзақ өмір сүруіне өзім де себепші болдым дейді да. Анамды мен Шымкентке Самал базарына келем дейді. Сөйтіп көлік таңдаймыз екеуміз дейді. Сөйтіп екі-үш көлікті таңдап аламыз дейді, бір аптаға тойға дейді. Сосын алтынын аласыз ба деп айтамын дейді. Алтыным көп қой дейді, жоқ, әр көлікке парғып алсаңыз деп алтын әперем дейді да. Сосын сандыққа барып екеуміз шай ішеміз дейді. Сосын екеуміз үйге қайтамыз дейді. Ана анам қуанып қайтады дейді да. Барғанша әңгіме айтады дейді. Сосын той болардың алдын кіріп дейді, тамаданың қалтасына 5000 салып жіберемін дейді. Менің анам негізі өлең айтады дейді да, ән салады дейді. Сосын тамада 5000 алғасын менің өлең айтады, оның үстіне ол әбден мақтайды мен анамды дейді да. Анам мәз болады дейді. Үйге қайтқанда жаңағы қуанып жаңа тамаданың әрбір сөзін айтады дейді. Сонда келіншегім айтады дейді да, сен анаңмен болып кеттің, бізге көңіл бөлмедің ғой деп. Сонда айтамын дейді да, сен мәңгілік менің қасымдасың ғой. Анам көз алдымда қартайып бара жатыр. Анамды мен қимаймын дейді екен да. Анама сондай ішім ашиды дейді екен. Ішім ашиды, күннен күнге қартайып бара жатыр. Саған кезек келетін уақыт болады дейді екен да. Сол кезде мен сені одан да артық құрметтеймін. Қазір анамды құрметтеймін, сені ренжіме дейді екен да.